Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі тәрбие сағатымыз тақырыбы ұрпаққа үлгі болған ерлік. Сабағымыздың мақсаты ауған соғысының тарихи мағынасын ашып, оқушыларға түсіндіру. Ауған соғысының ардагерлерін құрметтеу, жас ұрпақтың патриоттық сезімдерін оятып, отан үшін отқа түсіп, қыршыннан қиылған жат жерде көз жұмған Қазақстан азаматтарын еске алу. Қайсар жауынгер ағалар ерлігін үлгі ете отырып, ауған соғысында опат болған ардагерлер рухына тағзым етуге, есімдерін қастерлеуге, патриоттыққа тәрбиелеу, жауынгерлердің қысқа ғұмырынан үлгі өнеге тарихи тағылым беру. Қажетсіз соғыстың қасіреті. Бұл күн көңілде сызы, жүректе ізі қалған ауыр да азапты жылдармен өткені мол естелік қылып және оны көңілге кесте алып тоқу ғана емес, сол кездегі ана сүті аузынан кеппеген түбі тек бауырларымызды еске алар күн. Мыңдаған жас азамат жат елде жан тапсырып, мыңдаған қандастарымыз ұрыс даласынан жарақатпен оралды. Оқ пен оттың ортасынан аман есен оралғандар үшін Ауғанстан мәңгілік жан жарасына айналды. Бүгініңді бүлдіріп қана қоймай, болашағыңа да балта шабатын 10 жылға созылған бұл соғыстың аяқталғанына міне 32 жыл болыпты. 1989 жылдың 15 ақпанында кеңес әскерлерінің Ауғанстан жерінен шыққан күні. 1989 жылдың 15 ақпанында Амурдарияның үстіндегі достық көпір арқылы Ауғанстан жерін соңғы кеңес әскері жүріп өтті. 10 жылға жуық бөтен елдің мүддесін қорғаған Ауғанстан әскерлері құрамында Қазақстаннан 22.269 жауынгер интернационалдық міндетін атқарды. Олардың 924-і Сұрапыл шайқаста ерлікпен қаза тапты. 21 адам хабар-ошарсыз кетті, мыңдаған азаматтар елге мүгедек болып оралды. Қаншама қазақстандық отбасына қасірет әкелген ауған соғысы біз үшін осылай аяқталған болатын. Сондықтан елімізде жыл сайын 10 жылға жуық созылған соғыста қаза болған ардагерлерге тағзым етіп еске аламыз. Мен шекара әскеріне шақырылып, бірақ шекара әскеріне шақырылғанмен шекарада бір күн ары өткен кезде болды, бері қарай бір күн, 3 күн бері қарай өткенде болды. Шекара әскерінде қызмет еткен жоқпын. Тек қана 5 ай Отар деген өзіміздің Жамбыл ауданында оқытып шығаратын учебный пункт дейді, сол жерде болдық. Сол жерден БМП деген машине шынжыр табанды боевая машина пехоты деген болады. Соны жүргізуді үйретті. 5 ай сол жерден үйреніп, содан бірден Ауғанстанға жіберді. Ауғанстанға 1984 жылы ноябрьдің басында кірдім. 1986 жылға июньнің 3-інде шықтық. Сонда 1 жыл жарымнан артық уақыт сол Ауғанстанда болдым. 2 мәрте еңбек ері Нұрмалда Алдабергенов алдынан шыққан ауған соғысының ардагерлерінің тізімі. Өз елі өз ерлерін ескермесе, елтегі қайдан алсын кемеңгерді деп құлагер ақын Ілияс Жансүгіров айтқандай, өз ерлерімізге еске алып өтейік. Ақылов Жанат Ұршбайұлы. Мұхамеджан Берік Құдайбергенұлы. Базарбаев Төлеген Тәңірбергенұлы. Сериков Айдар Айтқұлұлы. Мұрзақұлов Мұқан Мұхамеджанұлы. Есбосынов Нұржан Құдайбергенұлы. Касенов Жанат Бәкірұлы. Шоқпарбасов Дәулетхан Шапиұлы. Имағамбетов Марат Әбуұлы. Оразалинов Серік Жапарұлы. Тастанов Руслан Айтмұханұлы. Боранбаев Асқар Нүкенұлы. Шыныбаев Арын Смайылұлы. Төлепбергенов Жанат. Жаршанов Қанат. Тастанов Ділмұхан Айтмұханұлы.
32 жыл болды ауған соғысынан шыққанымызға. Соның өте қайғы қасіретпен еске аламыз. Өйткені ол жерде қаншама бауыздықтарымыздан біреулер әкелерінен, біреулер бауырынан, біреулер балаларынан айырылып, сол сұрапыл соғыс кезінде басқа ел жұртта қалып қалды. Сондықтан да бір шетінен аман есен шыққанымыз қуанып, бір жағы қайтпай қалған бауыздықтарымызды еске алып, қайғырып еске аламыз. Қандай да соғыс болмасын, соғыстың арты жақсылыққа келмейді. Оның барлықтарыңызды білесіңдер. Сондай бұл енді сондай бір қасіретті бір соғыс болды. Батыр Момышұлы атамыз айтып кеткендей, соғыс деген үлкен қасірет. Соғыста бір минут, бір күн көрген адамның өзін үлкен марапатқа бөлеуге болады деген екен. Соғыс жайлы айта берсең көп, бірақ енді біздің ауған жерінде болған азаматтарымыз оны көп аса айта бермейді. Біріншіден үлкен мақтаныш емес, қайғы қасіретпен болған жағдай. Иә, өлгендер қайтып келмейді. Бірақ соғыс жүрегіне өшпес жара салған азаматтарға құрмет көрсету біздің қасиетті парызым. Осымен тәрбие сағатымыз аяқталды. Сау бол.